Шымкентте такси қызметінің нарығында бәсекелестік зор. Қалада жүйткіген такси көп. Дегенмен тұрғындар карантин күшейтілген алғашқы күні діттеген жерлеріне уақытында жете алмай қалды. Таксиді ұзақ күтіп қалған жолаушылар оның бағасының да өзгергенін айтады. Бұрын 500 теңгеге баратын жерге 700-900 теңге. Мен бүгін уже 700-ге келдім, 500-ге келдім. Қазір білмеймін мен немен кетіп қалай кететінімді. Осы үш рет таксиге міндім ғой осы жерге жету үшін. Ол мынау Хамзадан Некрасоваға деген. Осыған дейін қанша теңгемен қатынап жүрдіңіздер? Бұрын 500 теңге, 400 теңге міне беретін. Ал таксистер барлық жолаушыға үлгеру үшін барымызды салып жатырмыз дейді. Әсіресе таңертең және кешкі уақытта тапсырыс көп болады екен. Осы кезде клиенттерін көп күттіріп қоятындарын да мойындайды. Ал бағаны керісінше халықтың қалтасына қарай белгілейтінін айтады. Бастығымыз арзан қылды километражды. За посадка километраж арзан қылды. Уступку тоже сделали, понимают людей. Так как автобусы не работают, всех понимают. Жоқ, бұрынғы санамен жоқ. Үкімет бүгінде такси нарығындағы бағаны реттеуге араласа алмайды. Баға көбінесе қызмет көрсетуші мен қызмет алушының арасындағы келісім аясында реттеледі. Соған қарамастан қала басшылығы автобусты тоқтату туралы шектеулерге дейін такси компанияларының қожайындарымен баға саясаты бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізген. Бірақ енді осындай жағдайда ол такси қызметкерлерді өздерінің азаматтық және жауапкершілігін түсіну керек деп мен ойлаймын. Біз такси компанияларының басшыларын сен бүгін жинағамыз, бәрін түсіндіріп айтқамыз, күрт көтеруге болмайды, осы көрсетілген бағамен ұстауларыңыз керек деп, олардың бәрі бізге сөз берген түсіністікпен қараймыз, бағаны көтермейміз деп. Бағада санитарлық талап та маңызды. Карантиннің күшейтілген шектеулеріне сай таксиде бір жолаушыдан артық болмауы тиіс. Қала әкімінің орынбасары шаһарда жолаушыларға қызмет көрсетуге рұқсат алған компаниялардың жұмысын қатаң қадағалаймыз дейді. Жанерке Құмар, Мақпал Ырыспаева, Дауран Әбдиев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.